Ассалаумы алейкум, кеш жарық, қадірлі көрермен. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда. Мен Қасымхан Талғатұлы, және де суырда аудармада әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Әуелі аңдатпа. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Алматыға келді. Президент бірқатар әлеуметтік, білім беру және басқа да нысандарды аралап, жауапты сала өкілдеріне тапсырма жүктеді. Пандемия басталғалы әлем бойынша коронавирустан 9 мыңнан аса бала көз жұмды. Жеткіншектер арасында өлім жағдайының көбеюіне не себеп? Алматыда жеке сектордағы 2 қабатты тұрғын үй отқа оранды. 3 бала мен далада қалған отбасының ендігі жағдайы не болмақ? Аудан әкімдігі қандай көмек көрсетеді? Сәлден соң Лұғат Арғынның репортажы. 2 айдан бері жылуға жарымай отыр. Былтыр орталық жылу жүйесіне қосылса да, үйлерін пеш жағып жылытуға мәжбүр. Бұған жауаптылар не дейді? Құрметті көрермен, аңдатпа айтарымызды аңғартты. Енді рет-ретмен тоқталайық. Алматы облысында мектеп жасындағы қыз балаға 2 рет шабуыл жасаған бейтаныс ер адам ұсталды. Полиция қызметінің мәліметінше күдікті 39 жастағы Өзбекстан азаматы болып шықты. Кәмілетке толмаған қыздың сөзінше мектепке барар жолда белгісіз біреу артынан жүгіріп келіп ақша талап еткен. Бір рет құтылып үлгеріпті, бірақ күдікті бұл әрекетін тағы қайталаған. Жағдайға сол жердегі өзге адамдар араласып, қызды жамандықтан арашалап қалса керек. Қазір өзге елдің азаматы қамауда. Ол 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал Түркісіп ауданында жеке сектордағы 2 қабатты тұрғын үй отқа оранды. Оқыс жағда өткен жексенбіде таңғы сағат 11-лер шамасында болған. Виктор есімді үй иесінің 3 баласы бар. Абырой болғанда бәрі дін аман. Өрт сөндірушілер уақытылы келгенімен көпке дейін қызыл жалынды ауыздықтай алмапты. Жылдар бойы жиған тергенінен қапыда айырылып қалған отбасы көпшіліктен көмек сұрайды. Толығырақ әріптесім Ұлағат Арғын жалғастырады. Виктор Чен бір күнде үй жайсыз қалғанына әлі сене алар емес. Өрт үйдің ас бөлмесінен басталған, кейін қызыл жалын үдей түсіп, екінші қабатты да шарпыған. Екі қабатты мансартты үйдің сау тамтығы қалмаған оқыс жағдай жексенбі күні болыпты. Арада 5 күн өткеніне қарамастан мұнда өрттен шыққан күлдің иісі қолқаны қабады. Үй иесінің айтуынша, қызыл жалын дәл осы жерде тұрған тоңазытқыштан шыққан болуы керек, себебі сымдардың қысқа тұйықталуынан болды ма деп топшылап отыр. Үш баланың әкесі қалалық жедел шұғыл көмек көрсету ауруханасында физиотерапевт дәрігер болып жұмыс істейді. Елде карантин өршіп тұрған кезде қауіпті дертпен күресте алдыңғы шепте жүрген білікті маман. Бірнеше ай бойы қауіпті аймақта қызмет етіп, науқастардың ауруына дауа таба білген абзал жан. На данном этапе мы живем. Қазір туған бауырымның үйінде тұрып жатырмын. Өрттен келген шығынды өзім есептегенмін. Үйді қайта қалпына келтіру үшін шамамен 15 миллион теңге қажет болады. Үш баласы бар қарапайым дәрігер үшін бұл өте қомақты ақша. Болған жайттан Түрксіп ауданының әкімдігі хабардар. Сала мамандардың айтуынша қазір қажетті құжаттар қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасына жолданған. Болған жағдайдың себебін анықтау үшін сараптама жұмыстары басталған екен. Нәтижесі белгілі болғаннан кейін шығын көлемі есептелетінін айтты. Согласно действующим. Зардап шеккен тұрғыннан арыз келіп түсті. Қазір біздің тарапымыздан үйдегі қоқыстарды тазарту мақсатында арнайы көлік құралдарын бөлу қарастырылып жатыр. Сараптама нәтижесі белгілі болғаннан кейін қолданыстағы ережеге сәйкес 200 айлық есептік көрсеткіш көлемі ақшалай көмек берілетін болады. Жағдайды естіген аудан тұрғындары мен отбасының жақын туыстары және әріптестері барынша көмек қолын созуда. Азық түлік тұрмысқа қажетті заттарда келіп жатыр. Айтып келмейтін апаттан зардап шеккен үй иесі көпшіліктен көмек сұрайды. Жаны жайсаң жандар болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуына болады. Лұғат Арғын жақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы. Хабарымызда жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстан облысындағы Бескөл ауылының тұрғындары 2 айдан бері жылуға жарымай отыр. Былтыр орталық жылу жүйесіне қосылса да үйлерін пеш жағып жылытуға мәжбүр. Кімнен көмек сұрарын білмей дал болған қараша халық бала шағасымен тоңып отырғандарын айтып шағымданды. Әкімдіктің табалдырығын әбден тоздырсақ та мәселе шешілер емес дейді. Енді тұрғындар прокуратураға арыз жазбақ. Істің мән-жайын өңірдегі әріптесім Алина Нұрқожа біліп қайтты. Қызылжар ауданының орталығы Бескөл ауылындағы мына 2 қабатты үйлер өткен жылы орталық жылу жүйесіне қосылған. Мұндағы 14 отбасы жылумен қамтамасыз ететін компанияға әрқайсысы 300 мың теңгеден жинап берген. Жылуға қосылғандарына бір жыл болса да үйде жылу жоқ, батарейлер қатып қалған дейді тұрғындар. 2 айдан бері баспаналарында жаурап отырған халық мұңымызды тыңдайтын жан жоқ деп қынжылады. Люди же устали от этого.
Тұрғындар шаршады, жазамыз, хабарласамыз, ешкім дұрыс жауап бермейді. Келіп жағдайымызды қарап күтеді, сонымен бітті. Ешкім ештеңе істеп жатқан жоқ. Біздің жаурап отырғанымыз мынау. Жылудан шет қап қойған тұрғындар үйлерінде қабат-қабат киініп жүреді екен. Балалары суық тигізіп, ауырып та қалған. Арасында зейнетке шыққандар, өз бетімен пеш жаға алмайтындар да бар. Орталық жылу жүйесіне ай сайын ақша төлеп жүргеніміз аздай, отын көмір алуға тағы шығындалып отырмыз, дейді халық. Больше 200 тысяч вы отдали за отопление? Мен 200 мың теңгеден артық ақшамды жылуға қосылу үшін бердім. Енді міне отынға тапсырыс бердім. Көмір де өз ақшама аламын. Менің шығынымды кім өтейді? Мен орталық жылыту жүйесіне сонда не үшін қосылдым? Бізге ұмамаса жүйеден ажыраңдар дейді. Бұл қалай сонда? Маған біреу ақшамды қайтарама? Орталық жылу жүйесіне көшкеннен кейін жағдайымызды реттеп бермейме? Солтүстік Қазақстанға қара суық келгелі қашан. Далада сынап бағанасы минус 20 градусты көрсетіп тұр. Орталық жылытуға сеніп қысқа қамданбаған тұрғындар мынадай тақтайларды жинап алып пеш жағып үйлерін жылытуға мәжбүр. Тұрғындардың уәжін тыңдауға келген Бескөл ауылдық округінің әкімі мәселе құбырда дейді. Онды жөндеу үшін мамандарды облыстан тартып жатқанын жеткізді. Дегенмен бұл мәселені неге қыс басталмай жатып шешпегендерін түсіндіріп бере алмады. Негізі Бескөл ауылда 86 көп пәтерлі үй бар. Соның 30-ын биыл қосты. 50 үйді былтыр қосты. Сонда жалпы 80 үй көп орталық жылытуға қосылған. Биыл қосқан үйлермен есептеген кезде бір кейбір мәселелер туындап жатыр, проблемалар. Оны енді жалпы осы жылыту маусымы басталғаннан бастап енді ақырын-ақырындап шешіп келе жатыр. Жылу құбырына қатысты оқылықтарды түзейтін мамандардың қашан табылары белгісіз. Әкімдік тұрғындарға бір аптаның ішінде отын мен көмір әкеп көмектесеміз деп отыр. Олардың құрбадесіне тойған тұрғындар бұл жолғы сөзіне сенер сенбесін де білмейді. Бірақ қыс аяқталмай жылу қосылар деген үміті басым халықтың. Алина Нұрғожа, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан. Пандемия басталғалы әлем бойынша коронавирустан 9 мыңнан аса бала көз жұмды. Жеткіншектер арасындағы өлім жағдайының көбеюіне дельта штамының өршіп кетуі себеп болған. Бұл туралы алматылық педиатр мамандар мәлімдеп отыр. Сондықтан жеткіншектерді вакциналау өте маңызды, дейді дәрігерлер. Қазір әріптесім аяулым көлжігіт, яғни балалардағы COVID-19 вирусының салдары туралы айтып береді. Аяулым, жалпы балалар жаңа штамды неге ауыр өткереді? Сол туралы айтсаң. Кешәрі Қасымхан, себебі балаларда постковидтік синдром ересектерге ұқсас келеді. Сондай-ақ кейде асқынудың ауыр түрлері де кездесіп жатыр екен. Бұл туралы қазір толығырақ тарқатам. Коронавирус әлемде енді тарай бастағанда балалар инфекцияны үлкендерге қарағанда жеңіл өткеретін. Ал қазір мутацияланған штамдар кішкентай ағзаның вирусқа төтеп беруін қиындатып жатыр. Соның салдарынан қазір балалар жиі ауыра бастаған. Мәселен, былтыр Алматыда бұл індетке 2281 бала шалдықса, бүгінде 15 мыңнан аса жеткіншек жұқтырып отыр. Сондай-ақ педиатрлар қазір балалардың оңалуы да ұзаққа созылып кеткенін алға тартты. Тіпті асқыну кезінде көп жүйелі қабыну белгілері және жоғары температура ұзақ сақталады екен. Ең сорақысы COVID вирусы сәбилердің өміріне қауіп төндіреді, дейді мамандар. Балалар белсенді ауру тасымалдаушы болып саналады. Және көп жағдайда ересек адамдар, сосын егде жастағы адамдар балалардан инфекция жұқтырып, ауыл инфекция осы аталмыш жастағы топтағы адамдарда өте ауыр түрде өтеді. Кішкентай бір жасқа дейінгі бар балалар бар жанұялардың жанұя мүшелері толық екпе алу керек. Иә, мамандар екпе ғана вирусты жеңудің жалғыз жол екенін күнде ескертеді. Ал вакциналанған адамдар саны артқан сайын вирустың таралуы мен мутация ықтималдығы да азаяды, дейді дәрігерлер. Сондықтан халық қазір елде тіркелген 6 түрлі екпенің кез келгенін қалауы бойынша салғыз алады. Одан бөлек шетелде иммундалған отандастарымыз да бар екен. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық басқармасы басшысының орынбасары Светлана Сұлтанғазиева мәлімдеді.
қазір елде мемлекеттер, өзге мемлекеттерден Pfizer, AstraZeneca, Moderna секілді вакциналармен иммундалған 2000-нан аса алматылық өздерінің екпе алғаны туралы растайтын құжаттарын тіркеп жатыр екен. Ал 22-ші қарашада басталатын ревакциналау науқанында Pfizer екпесін алуға өтінім бергендердің тізімі қарастырылуда дейді. На сегодняшний день мы собираем эти списки. Қазір біз Pfizer-мен ревакциналанғысы келетіндердің тізімін жинап жатырмыз. Одан бөлек ақылы түрде егу жұмыстары жүргізілетін емханаларда қарастырылуда. Егер бас мемлекеттік санитар дәрігер қаулы етсе, онда егу жұмысын бірден бастаймыз. Қазір тұмау маусымының өршіп тұрған кезі. Осы ретте көпшілік түрлі дәрілерді бей-берекет қабылдайтыны жасырын емес. Ал антибиотиктер жұқпалы аурулардың көбіне төтеп бере алмай жатыр. Тек өткен жылдың өзінде әлем бойынша микробқа қарсы төзімділіктің 3 миллионнан астам жағдайы тіркеліпті. Оның бәрін зерттеулер дәлелдеген. Жаһандық мәселе Қазақстанды да алаңдатып отыр, дейді еліміздің жетекші дәрігерлері мен фармакологтары. Халық антибиотикті әсіресе пандемия кезінде көп пайдаланған екен. Бұл жай жағдайды ушықтырып жіберген. Сондықтан да мамандар антибиотиктердің дәріханалардан тек дәрігердің нұсқаулығымен сатылуына баса назар аударуға жеттейді. Халыққа антибиотиктерді өз бетінше қолдануға болмайды. Науқас өз жағдайын білу үшін әуелі дәрігерлерге жүгінуі керек. Фармацевттер препараттарды тек дәрігердің нұсқаулығымен беру керек. Ковид бұл вирус қой. Оған антибиотиктер әсер ете алмайды. Сондықтан денсаулығымызға жауапкершілікпен қарайық. Сондықтан қадірлі көрермен, коронавирустың белгілерін байқасаңыз, немесе тұмауратып қалсаңыз, бірден дәрігердің көмегіне жүгінген абзал. Ешқашан өз бетінше немесе үй жағдайында ем қабылдауға болмайды. Өйткені алдымен аурудың себебін анықтап, дұрыс диагноз қою қажет, ал оны қандай дәрігерден тек мамандар білет. Деніміз сау, еліміз аман болсын деген тілекпен Қасымхан сөзді өзіңе бердім. Рахмет, айолым ақпаратыңа. Құрметті көрермен, коронавирусқа қатысты ақпаратпен бөліскен әріптесім Аяулым Көлшегіт. Хабарымызда жалғастырамыз. Алматыдағы екінші жылу электр орталығын көгілдір газға ауыстыру жұмыстары басталды. Қалаға жұмыс сапармен келген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ауқымды жұмыстардың басталғанын символикалық тұрғыда айшықтау үшін энергия кешеніне капсула орнатты. Бұдан бөлек президент қаладағы әлеуметтік маңызды нысандарды аралады. Толығырақ Нәскен Еркін тарқатады. Жұмыс сапармен Алматыға келген мемлекет басшысы алдымен өз резиденциясында қаржы секторы саласындағы өкілдермен кездесу жиынын өткізді. Содан кейін әлеуметтік және білім беру саласындағы маңызды нысандарды аралады. Сапар кезінде Қасым Жомарт Тоқаев креативті индустрияны дамыту және қаладағы жылу электр орталығын қайта жаңғырту мәселелеріне назар аударды. Әлеуметтік қызметтер үйі бір терезе қағидаты бойынша түрлі салада қызмет көрсетеді. Жаңадан ашылған орталыққа ат басын тіреген президент ғимараттың қызмет көрсету залын аралап, күнделікті жұмысымен танысты. Осы ретте мекеме республикадағы барлық әлеуметтік қызметтерді топтастырған жалғыз орын екенін айтқан жөн. Кездесу кезінде бұл тәжірибені ел көлемінде қолданысқа енгізу қарастырылатын айтылды. Бұрында әлеуметтік қызмет алу үшін адам бүкіл қаланы аралайтын тұғын. Ол қаланы аралау үшін 7 күн, 10 күн өтеді. Ал қазіргі таңда 1 сағатта осы әлеуметтік үйінге келіп, 1 сағатта қызметін алады да, оның нәтижесімен үйіне қайтады. Орталыққа күніне 500-ге жуық адам келеді. Ашылғалы бері 45 мың адамға қызмет көрсетіп үлгерген. Сондай-ақ мұнда балалармен келген қонақтарға ыңғайлы болу үшін ойын алаңы да жасалған. Барлық салалар жаңа тұрмыс, үй жағдайы болсын, жаңағы кәсіпкерлерді дамыту, жаңағы тұрғын үй жинақ банкісінің несі бәрі бір жерде ыңғайлы шоғырланған екен. Сол жағынан тиімді. Оны ар жаққа барбыз деп қаланы араламайсың. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев 1970 жылы өзі оқып түлеп ұшқан Ілияс Есенберлин атындағы нөмірі 25-ші мектеп гимназиясына барды. Мұнда президентке заманауи интерактивті кабинеттер, залдар мен кітапхана көрсетілді. Мемлекет басшысы кезінде өзі оқыған сыныпқа да кіріп шықты. Мектеп 2019 жылы күрделі жөндеуден өтіп, қабырғалары қайта бекітілген. Модернизациялық алынған класстар кіргізілді. Оқушылар дифференциалды метод бойынша алдына өздерінің тапсырмаларын көре алады. Немесе жекелеген, яғни индивидуал әрқайсына арналған тапсырмаларды орындай алады.
бір уақытта. Мемлекет башысы мектеп тарихына арналған музеймен танысты. Түрлі архивтық құжаттар мен фотосуреттерді көрді. Сондай-ақ президент 1970 жылы сыныбының атынан болашаққа хат жазған екен. Хат уақыт капсуласына салынып, мектеп қабырғасына қаланса керек. Арада жарты ғасыр уақыт өткенде мемлекет башысы бұл дәстүрді 11-ші сынып оқушыларымен тағы да жалғастырды. Әрі қарай Қасым-Жомарт Тоқаев 2-ші жылу электр станциясында болды. Станция аумағында жаңадан қуаты 600 мегаватт болатын бу газ қондырғысы салынады. Мамандардың сөзінше энергетика кешенін жаңғырту нәтижесінде ауаға тарайтын зиянды қалдықтар 2026 жылға қарай жылына 50,4 мың тоннадан 6,7 мың тоннаға дейін азаяды. Еліміздің 2060 жылға көмір қышқылды бейтараптығына шығуға байланысты алған өз міндеттері бар. Сол міндеттерді жүзеге асыру бойынша және де Алматы қаласына осы жылу электр орталықтарынан бөлінетін кері әсерді азайту мақсатында газға ауыстыру қарастырылуда. Сапар барысында ауқымды жаңғырту жұмыстарының басталғанын білдіретін салтанатты рәсім өтті. Естелік ретінде капсула қойылды. Қасым-Жомарт Тоқаев қайта жаңғырту жобасының дәл ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен тұспа-тұс келуі символикалық мәнге ие екенін алға тартты. Сонымен қатар еске салсақ, президенттің бастамасымен ел бойынша 2 миллиард түп ағаш отырғызу көзделген еді. Бүгінде бұл жұмыстар Алматыда қарқынды белең алған. Осы орайда Қасым-Жомарт Тоқаев жаңадан ашылған қарағайлы саябағын көрді. Мегаполисте Жасыл Алматы бағдарламасы аясында 3 жылда 1 миллион түп көшет отырғызу жоспарланған. Мемлекет басшысына табиғи саябақтар мен қорықтар аумағына саяхатшылар үшін қойылатын шағын үйлер де көрсетілді. Мы поддержали 3 акции. Біз 3 акцияны қолдап отырмыз. Олар Жасыл Қазақстан, Жасыл Алматы және Шетсіз қала жобалары. Мұндағы басты мақсат мегаполистің жасыл белдеуін арттыруға қала тұрғындарын жұмылдыру. Әр отбасы өзінің балаларымен келіп ағаш отырғызып, қоғамдық жұмысқа белсене атсалысса, бұл керемет қой. Сапарының соңында мемлекет басшысы Алатау Креатив Хаб инновациялық орталығына барды. Орталықты компьютерлік бағдарламаларды жасауды үйретуге, креативті индустрияны дамытуға, шығармашылық әлеует пен виртуалды өнерді дамытуға мүмкіндік бар. Мұнда 25 түрлі үйірме тегін жұмыс істейді. Наскен Еркін, Медет Саматұлы, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Сондай-ақ президент жекелеген қызметкерлермен сырттан тартылатын коллекторлардың қызметтерін асыра пайдалануға жол бермеу тетіктерін қарастыруды тапсырды. Мемлекет басшысы Алматы қаласына жұмыс сапары барысында қаржы секторының өкілдерімен кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев ең алдымен осы саланың тұрақтылығына тоқталды. Сондай-ақ бүгінде қаржы секторының дәрменсіз банктерден арылғанын, ал сауықтыру аясында 6,6 триллион теңгеге жуық нашар несиелер есептен шығарылғанын атап өтті. Айтуынша өтеу мерзімі 90 күннен асқан қарыздардың деңгейі банктердегі несие портфелінің 4,3% құрайды. Биыл тұрғындар сұранысының белсенді түрде қалыпқа келе бастағанын байқап отырмыз. Тұтынушылық несие 32,8% артқан. Несие алушылар 6,1 миллион адамға жетті. Бәлкім бұл қалыпты дүріс, алайда азаматтарымыздың қарыз жүктемесіне тиімді бақылау жасау маңызды. Қазіргі уақытта 545 мың адамның қарызын өтеу мерзімінің кешеуілдеуі 90 күннен асқан. Мәселе еліміздің қаржы тұрақтылығына төтеген тәуекел қатерде ғана емес, бұл көптеген азаматтарымыздың қаржы тапшылығымен бетпе-бет келгенін білдіреді. Бұл әлеуметтік және саяси тұрақсыздыққа алып келуі мүмкін. Мемлекет басшысы борышкерлерге қатысты қаржы нарығындағы өкілдердің шектен шығу әрекеттеріне тоқталды. Несие мекемелердің басшыларына ішкі рәсімдерді күшейту мәселесін пысықтауды тапсырды. Сондай-ақ сырттан тартылатын коллекторлардың қызметтерін асыра пайдалануға жол бермеу керек деді. Сондай-ақ президент шағын және орта бизнесті несиелеу, оның ішінде ауылдардағы кәсіпкерлік бастамаларды дамыту еліміздің қаржы секторының басты басымдағы болуы керек деп есептейді. Бұдан бөлек атом энергетикасын дамытудың өзектілігіне, соның ішінде атом электр станциясын салу мәселесі де сөз болды. Түптеп келгенде біз бұл мәселеге қатысты нақты шешімге келеміз деп ойлаймын. Қазақстанда электр энергиясының тапшылығының алғашқы белгілері қазірдің өзінде байқалады. Әрине, электр қуатының жаппай жетіспеушілігі туындаған жоқ. Әзірге тепе-теңдік бар, алайда алғашқы белгілері білінуде. Сондықтан болашақты ойласақ, біз атом станциясының құрылысына қатысты нақты шешім қабылдауымыз керек.
Бүгін таңсәріде халықаралық Алматы әуежайына Катар Airways әуе компаниясының алғашқы жолаушылар ұшағы келіп қонды. Осылайша бүгінен бастап Қазақстан мен Катар арасындағы серіктестік аясында Алматы Доха қалалар бағыты бойынша жаңа рейс ашылды. Енді азаматтар Airbus A320 ұшағымен аптасына екі рет сапар шегалады. Жолаушыларға ыңғайлы болу үшін 12 бизнес және 120 орындық эконом санаты қарастырылған. Айтулы шараға орай әуежай қабырғасы баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Мы приветствуем авиакомпанию Катар. Біз Катар авиакомпаниясын қуана қарсы аламыз. Қазір рейстер аптасына екі рет болса, алдағы уақытта бағыттарды күнделікті жүретіндей жағдайға жеткізуді ойлап отырмыз. Сондықтан бәріңізді құттықтағым келеді. Көп күткен оқиға. Катар Airways бүкіл әлемге ұшатын авиакомпания. 160 рейс, 160 бағыт жасайт. Енді сол арқылы, Катар Airways арқылы әлемге біздің жолаушылар бүкіл әлемге баралады. Мұндай рейстерді Нұрсұлтан қаласында да ашу жоспарланыпты. Айта кетсек, әуе көліктерінің рейтингісін түзетін халықаралық ұйым Катар Airways-ті саладағы жылдың үздік мекемесі ретінде таныған. Бүгінде бұл қауіпсіздігі ең жоғары 5 жұлдызды әуе компания саналады. Ал салтанатты жиында тараптар жаңа бағыттардың арқасында экономика мен мәдениет саласы одан әрі дами түсет деп сенім білдірді. Қазақстан тарихы бай, дәстүрмен мәдениеті терең ел. Әлемнің үздік әуе компанияларының бірі ретінде біз сіздер сияқты керемет мемлекетті әлемнің 140 нүктесінде жұмыс дейтін жүйемізге қосқанымызға қуаныштымыз. Қазақстан біздің елдің жолаушылар арасында үлкен танымалдылыққа ие болып келеді. Бұл серіктестік екі ел арасындағы ынтымақтастықты бекітеді деп ойлаймын. Ал тәуелсіздіктің 30 жылдығы тарих тармағындағы талай елеулі оқиғаларға куә болып келеді. Соның бір парасы 1995 жылы 30 тамыздағы Қазақстан Республикасының ата заңы қабылданған жыл. Мәдениет пен әдебиет саласының да қатар жаңғырып жаңа белеске қадам жасай бастаған кезі де дәл осы 1995 жылда меңзейді. Ал шежіре шеңбері 1995 жылдағы тағы қандай өзекті оқиғалардан сыр шертеді? Қазір бірге білейік. Егеменді ел болып, елдігімізді түгендеп берген сол кездегі тәуелсіздіктің әр күні жаңа қадамдарға көш бастады. Мәселен, 1995 жылы ұлы Абай жылы болып жарияланып, жалпақ жұрт рухани байыды. Бұл жылы қазақ елін әлемге танытатын ұлттың дара тұлғасын президент Нұрсұлтан Назарбаев ЮНЕСКО-ға әлемдік деңгейде атап өтуге ұсыныс жасады. Сөйтіп, Хакім Абайдың 150 жылдығы жер шарын шарлап өтті. 1995 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Абай жылы деп жариялады. Яғни 1995 жылы түгелдей Абайдыңға байланысты іс-шара Абайдың мерейтойы тойланды. Абайдың туған жері Жидебайда Абай мен шәкәрімге мемориал ашылды. Осы жылдың 23 желтоқсанында Қазақ фильм киностудиясы ұлы ақын Жамбыл Жабайұлының туғанына 150 жыл толуына орай Жамбылдың жастық шағатты көркем суретті картина түсірген болатын. Туынды Жамбылдың жас кезін суреттеп, Сүйінбайдан баталған, қалаберді қатағанды қаребет қылған оқиғасы дүйім жұртқа лезде тарап кеткен болатын. Хакім Абайдың мерейтойымен жалғасқан өркенет 1995 жылы 18 желтоқсанда Абай алаңындағы Арман кинотеатрында Қыз Жібек көркем фильмінің 25 жылдық кешімен жалғасқан болатын. 1995 жылы 30 тамызда жалпы халықтық референдум негізінде Қазақстан Республикасының ата заңы қабылданып, 5 қыркүйек күні өз күшіне енген еді. 9 тараудан 98 баптан тұратын құнды құжатымыз сол кезден бастап әрбір азаматтың құқығын қорғап келеді. 1995 жыл өте саяси, мәдени жағынан алғанда өте
маңызы бар, ерекше тарихи датаға толы жыл болды деп айтсақ болады. Екінші бір маңызды кезең бұл Қазақстанның бірлігінің көрсеткіші ретінде осында ұлттық ассамблеяның құруыда бұл үлкен тарихи маңызы бар оқиға болып табылады. Сонымен қатар 1995 жылдың 20 қаңтары Мәскеуде ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ресей президенті Ельциннің арасында келіссөздерге куә болды. Бұдан кейін екі ел ынтымақтастығын кеңейту және тереңдету туралы декларацияға қол қойып, еліміз әлемдік аренада өзін мойындата бастады. Келер ұрпаққа батыл қадам жасаған ұлы елдің тәуелсіздігі ғұмырлы болсын. Әлібек Шынтемір жақсылық тілеп берген, Алматы телеарнасы. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған халықаралық конференция ақын атымен аталатын облыстың төрінде өтті. Ұлы дала ақын атты жиынға Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің бірінші орынбасары Дәурен Абаев, мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова және көршілес Қырғыз Республикасының белгілі ғалым жазушылары қатысты. Жалпы 150-ге жуық адам жиылған ғылыми танымдық ортада Жамбыл жырау атты кітаптың тұсауы кесілгенде айта кеткен жөн. Аталған жинаққа Қырғыз ел ұлттық ғылыми академиясы мен кітапхана архивінен табылған, бұған дейін баспа бетін көрмеген тың туындылар топтастырылды. Әлемнің 160 тіліне аударылған Жамбыл шығармашылығы әлі де толық зерттеуді қажет етеді дейді жиналғандар. Азат көзқарастың бір тармағына ақынға сыртынан танылған өлеңдер мен сөздерді анықтап, оларды саралау жұмыстары да жатады. Бұл отандық жамбылтану саласының алдында тұрған үлкен міндеттің бірі. Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік архивіне биыл 100 жыл. Мұрағат қызметкерлері бүгін ғасырлық той қарсаңда ғимарат алдында мемориалды тақта орнатып салтанатты іс-шаралардың легін бастады. Сондай-ақ мемлекет үшін маңызы бар орталыққа еңбегі сіңген мамандарда арнайы төсбелгімен марапатталды. Әрі мерекелік жиында архив қорындағы елеулі материалдар көрмеге қойылып, көпшілікке таныстырылды. Архив дегеніміз қағазды жинайды, құжаттарды сақтайды және оны ғылыми жариялайды. Архив деген тек қана құжат сақтайтын қойма емес, ол ғылыми орталыққа да айналу керек болашақта. Ендігі сол бағытта да қазір біз үлкен жұмыстар атқаруды жоспарлап отырмыз. Мемлекеттік мұрағат қорында 1,5 миллионға жуық іс құжат бар. 1991 жылдың 1 қыркүйегінде негізі қаланған архив тіпті 1733 жылғы Ресей империясының кедендік құжатында сақтаған. Осындай көне әрі тарихи құжаттар ел өткенінің куәсі, негізгі сүйенері болып отыр. Осы салада еңбек етіп жүрген мамандарға да биыл мемлекет айрықша көңіл бөліп отырғанын айта кету керек. Архив қызметкерлерінің алдағы уақыттағы жалақысы 3 жылға 20%-дан өсіру бойынша да президентіміз тапсырма берген болатын, сондықтан да алдағы уақытта осындай игі істерді, жұмыстарды атқара беретін боламыз. Алматыда жазушы Сайын Мұратбековтің 85 жылдығына орай кеш ұйымдастырылды. Ұлттық кітапханада болған шараға шығармашылық жолдың саңлақтары мен ғалымдар қатысып, қаламгердің қазақ әдебиетінің дамуына қосқан үлесін сөз етті. Сондай-ақ оның шығармашылық ерекшелігіне тоқталып, қазақ тілі барда тұлғаның еңбегі еселене беретінін айтты. Қазақ әдебиетінің көгіне ерекше бір жұлдыз болып көтерілген жазушы болды. Ол кісі орта қол нәрсе жазбайтын, бір ғажайып қасиеті. Қай әңгімесін алсаңыз да мен Сайынмын деп сөйлеп тұратын. Сайын Мұратбековтің алғашқы шығармалары 50-ші жылдардың аяғында жариялана бастаған. Көзін көрген замандастарының айтуынша, жазушының бірінші еңбектеріне қазақ әдебиетінде есімі алтын әріптермен жазылып қалатыны белгілі болған. Себебі оның шығармалары шынайылығымен, сондай-ақ оқырмандары бірден баурап алар сөздермен ерекше. Сәкенде алғашқы шығармасын «Ауыл оты» деген кітабын оқыдым. Тура біздің ауылды жазған сияқты. Қыстың күні жаңағы бір шөп, адамдардың сезімі бір-біріне деген жылы қыласы, соның бәрі ғажайып жазылған. Бір қарағанда бір сөйлемдерді керемет, бір көркем болғанымен бір күрделі емес.
Ал білім беру саласындағы жаңашылдықтар мен IT және бизнес саласының мүмкіндіктері. Осындай тақырыпта бүгін Қазақ-Британ техникалық университетінде халықаралық конференция өтті. Шара барысында 10 мемлекеттен 40 делегация өкілдері онлайн сөз сөйлеп, жетістікке жету жолындағы құпияларын бөлісті. Олардың қатарында Нобель сыйлығының лауреаттары, зерттеуші ғалымдар мен халықаралық компания өкілдері де бар. Осылайша кездесу халықаралық дәрежедегі ғылым, білім және индустрия саласындағы ортақ диалог құратын алаңға айналды. Ал университет студенттері өздерінің толғандырған сұрақтарын қойып, әлемдік практиктермен онлайн тілдесті. Ровно 20 лет назад. Қазақстан-Британ техникалық университеті өз жұмысын осыдан 20 жыл бұрын бастады. Бүгінде оқу ордасы IT және энергетика саласы бойынша білікті мамандар дайындап келеді. Халықаралық конференция ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен қоса жоғары оқу орнының құрылған мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Алматының Әуезов ауданында 2019 жылдан бері жұмыс істеп тұрған бақытты отбасы орталығына 4000-ға жуық ана тіркеліп, соның 150-ден астамы кәсіп бастаған. Олардың басым бөлігі жаңа асханалар мен тегін цехтарын ашыпты. Әріптесі Мерей Қанапьянов халықаралық кәсіппен айналысатын әйелдер күнінде іскер аналармен тілдесіп қайтқан болатын. Сюжетке зер салайық. Бүгінде өз кәсібін дөңгелетіп отырған көп балалы ана Арайлым Шаханова. Ол бақытты отбасы орталығы арқылы бизнес бастауға өз жобасын ұсынып, арнайы грант ұтып алған. Нәтижесінде тігін цех ашып, 11 адамды жұмыспен қамтып отыр. Үш жылдан бері тігіншілікке бет бұрған кәсіп иесінің ендігі арманы өз орталығын үлкейту. Қазіргі заманда қандай сұраныс бар? Соған қарай өзіміздің бизнесімізді бастап, өстіп, іскер ана болып отырмыз. Ары қарай дамытып, өркендеп, өсіп, бұдан да үлкен кішігірім цех емес, бұдан да үлкен кәсібімізді ашып, ары қарай өркендеу ойда бар. Отандық өнімнің жандануына үлес қосып жүргендердің айтуынша, тігін цехына айына 20-дан астам тапсырыс келіп түседі. Әсіресе ұлттық нақыштағы оюлар мен қыз жасауы ерекше сұраныста екен. Ал бақытты отбасы орталығының қызметкерлері осы жылы 14 көп балалы ана өз кәсібін ашқанын айтады. Жоспарымыз осы өздері үлкен грантты алған кәсіпкер аналарымызға қолдау көрсетіп, ол кісілердің барынша кәсіптерінің дамуына себеп тигізіп, бар көмекті аямау. Сол кісілер биік белестерді бағындырсын, кәсібін одан ары дөңгелетсін деген ойдамыз. Мамандар соңғы уақытта кәсіпкерлікке бет бұрған әйелдердің саны артып келе жатқанын айтады. Осы жылдың ішінде алматылық 1495 нәзік жан бизнес бастау курсына қатысқан. Мерей Қанапьянов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Мінекей құрметті көрермен, арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Әр шаңырақта Алматы арнасы қосулы болсын.